Батыс Қазақстан және Ақтөбе облыстарында 103 адам былтырдан бері бірдей жүйеде жүзеге асып келген алаяқтықтың құрбаны болды. Осыншама адам нанған, себебі алаяқтар шағын несие және жер берумен айналысатын жауапкершілік шектеулі серіктестік ретінде Орал, Ақтөбе қалаларында әділет органдарында тіркелген. Алданған азаматтардың бір қателігі олардың бірде бірі серіктестіктің лицензиясын талап етпеген, ал алаяқтарда әрине лицензия болмаған. Бұл төрт адамға қатысты қылмыстық іс осы Ақтөбе облысын және де Батыс Қазақстан облысының азаматтарын алдаумен жасалған қылмыстық іс олардың азаматтарға сенім білдіру тәсілдерінің бірі ол әділет басқармасында жауапкершілігі шектеулі серіктестігін тіркеп осы шағын микрокредиттік ұйым деп. Компания несилендірумен емес, кеңес берумен, жалған құжаттар әзірлеумен айналысқан. Ал қаражаттың не жердің қолдарына тиетін уақытын жақындатамыз дегенді желеу етіп, зардап шегушілерден 50 мың теңгеден ақша алып отырған. Төрт алаяқ анықталды. Бұл істі қазір нөмір екінші қалалық сот қарап жатыр. Бұл туралы бүгін облыстық прокуратурада өткен брифинг барысында айтылды. Күдіктілер сотта жауап беріп жатыр. Бұл қылмыстық іс бойынша Ақтөбе қаласының екі тұрғын жер учаскесін және мемлекеттік бағдарлама бойынша Ақтөбе облысының азаматтарына үй алып береміз, жер алып береміз алдап сулап қаражаттарын иемденіп алған. Айта кететін жайт, бұл іс бойынша ең аз мөлшердегі сома 350 мың теңгені құрайды. Қазіргі таңда іс сотта қаралу үстінде. Бұл жағдайда шығын бірнеше миллион. Прокурорлар адамдар алданғанын кеш біледі. Олар ақшасының қайтарылатынына сеніп уақыт жоғалтады дейді. Алаяқтықтың түрлері көп. Ең көп тарағаны қайтару мақсатынсыз қарызға ақша алу. Екінші орында орындау мақсатынсыз келісім шарт міндеттемелерін алу. Айман Болатқызы, Сергей Калашников, Тәулік.